Соңғы кездері ұлттық валютасы күрт арзандап кеткен тағы бір ел Түркия болып отыр. Экономистер мұндай жағдайға ішкі және сыртқы бірнеше фактор әсер еткенін айтады. Олардың ішінде негізгісі Америка Құрама Штаттары мен Түркия арасындағы қатынастың нашарлап кетуі. Өткен аптада Құрама Штаттар президенті Дональд Трамп Түркиядан жеткізілетін болат пен алюминийге баж салығын екі есеге көтеретінін мәлімдеген еді. Түрік лирасының құлдырауы әлемдік қор биржаларына да ықпал етті. Мамандардың пікірінше Қазақстан экономикасына бұл жағдайдың, яғни түрік валютасының арзандауының тікелей әсері жоқ. Дегенмен Түркия еліміздің ірі сауда экономикалық әріп серіктестерінің бірі екенін айту керек. Былтыр екі ел арасындағы сауда айналымы 1,9 миллиард долларға жеткен. Енді бұл көрсеткішті 10 миллиард долларға дейін жеткізу жоспарда бар. Тақырыптар қарай Арай Төлеген қызы жалғастырсын. Түрік лирасы өткен аптаның жұмасынан бері 25%-ға арзандады. Ал жыл басынан бері елдің ұлттық валютасы өз құнының 45%-ын жоғалтып отыр. Қор нарығы болса 2009 жылғы дағдарыстан кейінгі ең төменгі деңгейіне түсті. Бағалардың жылдық өсу арқаны 16%-ға жеткен. Валюта тапшылығы да сезіліп отыр. Түріктің төл валютасының осыншама құлдырауына себеп көп. Дегенмен жағдайды өткен аптада АQSh президенті Дональд Трамптың түрік алюминиймен болатына баж салығын 25%-ден 50%-ға өсіру қиындатты. Нарықтағы жағдай Түркия тұрғындарын алаңдатып отыр. Халық қаржы дағдарысынан қауіптеніп, жаппай доллар сатып алуға көшті. Америка болды қазір біздің тұшымыз бар. Менің ойымша болып жатқан жағдайға Америкамен бірге біздің де кінәміз бар. Проблеманы шешуге қауқарлы саясатымыз жоқ. Мәселе туындай қалса, оны кейінге қалдыратын әдет бар ғой. Әрине, сыртқы күштердің де ықпалы зор. Әрине, валютаның арзандауы біздің кәсіпке кері әсерін тигізді. Бағалар шарықтап, тауарымыз сатылмай жатыр. Біз бәрін сырттан әкелеміз. Не істеу керектігін білмеймін. Лира бағамы қас пен көздің арасында құбылып отырады. Инфляция жоғарылап, валюта арзандағанда әдетте орталық банктер пайыздық мөлшерлемені көтереді. Инвесторларда осыны күткен. Алайда Түркия орталық банкі саясатты қатаңдатпауды шешті. Басты реттеуші өз резерві есебінен банктердің өтімділігін қамтамасыз етуге уәде берді. Дегенмен экономистер бұл шаралардың валюта дағдарысын реттеуге көмегі аз деп есептейді. Түркия билігі қабылдаған жоспардың лираны тұрақтандыруға жеткілікті болатынына күмәнім көп. Менің ойымша, басты проблема Ердоған кезінде экономикалық институттардың шеттетілуінен туындап отыр. Халықаралық валюта қоры сияқты орган Түркия экономикасын қалпына келтіруге көмектесе алады. Алайда Түркияның бұл көмекті сұрау сұрамауы неғайбыл. Бұдан өзге ақштағы пайыздық мөлшерлеменің өсуі, осының әсерінен инвесторлардың дамушы нарықтардан шығуы, мұнайдың қымбаттауы сияқты факторлар Түркияда болып жатқан ахуалды күрделендіріп отыр. Президент Реджеп Тайып Ердоған АQSh өзіне қарсы экономикалық соғыс жариялады деп мәлімдеп, оған қарсы тұру үшін долларды лираға айырбастауға үндеді. Сонымен бірге Анкара ірі сауда серіктестерімен саудада доллардан бас тартпақ. Біз шетел валютасымен елге әкеліп жатқан тауарларды өзіміз шығаратын боламыз. Бұған қоса оларды экспорттайтын күн туады. АQSh-тың электронды өнімдеріне байкот жариялаймыз. Оларда iPhone болса, екінші жақта Samsung бар екені белгілі. Түркиядағы қаржы дағдарысы Еуропа, Орталық Америка қор биржаларына кері ықпал етті. Одан әсіресе Түркияда жұмыс істейтін банктер зардап шегіп отыр. BBVA, UniCredit банктері акцияларының құны 2,5-3%-ға дейін арзандаған. Нарықтар қобалжулы. Түркия орталық банкі қабылдаған шаралар, немесе президент Режеп Тайып Ердоғанның мәлімдемелеріне сенім аз. Проблема құрылымдық шешімді қажет етеді. Сарапшылардың пікірінше қазір болып жатқан жағдай Түркиядағы инфляция деңгейін өсіріп, бизнеске қиын соғу ықтимал. 8 жыл қатарынан өсім көрсеткен ел экономикасы рецессияға ұшырауы мүмкін деген пікірлерде айтылып жатыр. Арай Төлегенқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.